Ассалаумағалейкум құрметті достар, бүгін мен сіздерге 2012 жыл жарық көрген «Тыйым салынған аймақ» атты фильмнің қысқаша ғана сюжетін айтып беретін боламын. Алдымен арнама тіркеліп, лайк басыңыздар. Кеттік ендеше. Кристофер өзінің қызы және дос қыздары үшеуі Европаны шарлап, қыдырып, саяхаттап жүреді. Кейін Киевтегі ағасы Полға жағдайын сұрауға келеді. Осылай Киевте серуен құрады. Келесі кезекте Мәскеуге барамыз деп жүргенде Пол кеп, одан бұрын Чернобыльге бармадық па? Яғни 1986 жылы атом электростанциясы жарылған мекен. Юрий дейтін танысым бар, ол экстремалды туризммен айналысады. Сол бізді Чернобыльдің қасындағы орналасқан Припять қаласына апарады деп, ақыры оларды баруға көндіреді. Радиацияға байланысты көп болмаймыз, 2 сағаттан кейін қайтамыз деп, әлгі Юрийге ертіп келеді. Ол мен адамдарды апарып жүргенмін деп сөйлеп жатқанда, тағы 2 турист Майкл мен Зои қосылады. Олармен танысып, барлығы көлікке жайғасып аттанады. Припять қаласына жетіп, өткізу пунктына келгенде Юрий сөйлесіп келемін деп түседі. Ал екінші сарбаз тексеретіндей көлікті айналып қарап шығады. Сөйтіп оларды кіргізбейді. Оларда техникалық қызмет болып жатыр дегенде, тасталынған қалада қандай қызмет деп таңғалады. Юрий басқа жолмен кіргіземін деп талдар арасымен жүріп келеді. Әр жерде белгілер ілініп тұрады. Сәл жүргеннен кейін шопыр судан бірдеңе көрсетемін деп тоқтап, барлығы су жағасына түсе бастайды. Полға суда қимылды байқасаң айт деп келіп, суға қолын батырып, қозғалтып отырады. Бірдеңе тартқандай болып, бәрі шошып кетеді. Сөйтсе ол әзілдеп жатыр екен. Әзілкеш деп кететін кезде Юрий мынаған қараңдар деп су жағасында жапырақтар астында жатқан мутацияланған тісі бар қорқынышты балықты көрсетеді. Таң қалып түртіп көремін дегенде ол қимылдап кетеді. Қайта көліктеріне кеп отырады. Сонда суда бірнеше балықтар жүзіп жүреді. Бос қаңырап қалған үйлер арасына жетеді. Бұл жерде станция жұмысшыларының отбасылары тұрған дейді. Көліктен түсіп, Юрий менен алыс кетпеңдер. Мына радиацияны тексеретін құрылғы деп дозиметрмен радиацияның өлшемін көріп қалыпты дейді. Жастар айналасына қарап, фотоға түсіріп, танысып, бір-бірінің тілдерін тауып кеткен олар барлығы суретке түседі. Юрий экскурсия жасап, түрлі жерлерге апарады. 2-3 жерді көріп болып сыртқа шығады. Кезінде бұл жерде өмір қайнап жатқан еді ғой деп, қазіргі жағдайын көріп таңданады жастар. Юрий оларды бір үйлердің біріне кіргізеді. Бәрі жоғары көтеріліп, заттармен қалған пәтерге әкеледі. Адамдарды бәрін алып кететін уақыт болмады деп айтып, анау жарылған реактордың бірі дейді. Яғни атом электростанцияның реакторы. Ол жаққа тек радиацияға арналған костюммен кіресің деп, суретке түсіп алыңдар деп өзі шетке кетеді. Сәлден кейін күн батқанша көлікке жетуіміз керек деп туристерді шақырады. Сонда тықыр деген дыбыс шығады. Не ол деп ақырын келеді. Юрий алдына түсіп бір бөлмеге кіріп кетеді. Никто не пострадал? Тездетіп көлікке аттанады. Юрий де таң қалып, осыған дейін аюды көрмедім деп бәрі көлікке отырады. Бірақ көліктері от алмайды. 1-2 рет от алдырып көріп болмайды. Кейін қасындағы қақпақты ашып, тоқсымдарының мүжіліп үзілгенін көреді. Рациямен байланысқа шықпақ болады, алайда ешкім жауап бермейді. Сөйтіп кеш батады. Юрий жұмыста жалғыз істегеннен кейін оның қайда кеткенін ешкім білмейді екен. Түнді көлікте өткізіп, таң ата оны жөндеуге кірісемін дейді. Сол кезде бір дауысы естіп тынышталып қалады. Бір баланың дауысына ұқсайды дегенде, бұл жерде адам болуы мүмкін емес деген шопыр тығып қойған қаруын алып, осында отырыңдар деп түсіп кетеді. Бәрі қорқып уайымдап отқанда Крис шыдай алмай Юрийдің артынан жүгіріп шығады. Оған жетіп көзден таса болады. Оны көрмей тұрмын деп отқанда оқтар атылады. Крис деп Пол да інісінің артынан жүгіреді. Терезеден сығалап қарап тұрып, Пол да көрінбей қалады. Қайда кетті деп тұрғанда сәлден кейін Пол Кристі сүйреп көлікке келеді. Тез ішке кірсе, Кристің аяғы жараланғанын және шок күйде екенін байқаймыз. Ауырсынып жатқан одан Юрий не болды деп сұрақ қойғанда, Крис білмеймін, олар оны тартып кетті дейді. Аяғын таңып тұрғанда көлікке бірнеше иттер секіріп үре кетеді. Шошқан олар иттерді кетіру үшін аяқпен теуіп, темірмен ұрады. Көліктің аккумуляторы отырып, жарықты сөнеді. Солай түнді өткізеді. Қатты жараланған Крис бозарып дірілдеп отырады. Сымдарды жөндей алмай олар шіріп кеткен деп екінші рацияны тауып, Юриймен байланысқа шықпақ болады. Бірақ жауап болмайды. Оны тауып келемін, себебі ол қалай кету керектігін біледі. Иттер түнде келеді, күндіз болмайды деп ойлап, үшеуі оны іздеуге шығады. Кеше осында алып келді ғой деп бір жерге келеді, рациямен шақырып көреді. Сонда Юрийдің жатқан рациясын табады. Ақырын кіріп, сүйретілгеннің ізімен жүріп, жай Юрий деп шақырады. Жердегі ізде қанның көп аққанын көреміз. Мұндай жағдайда тірі қалуы екіталай десе, оның қаруын алуымыз керек деп кіргілері келмеген жаққа адымдай бастайды. Қорқып бір есікті ашады. Юрий деп жақындап оны табады. Юрийдің қалдығын көрген олар жиіркенеді. Тапаншаны іздеп, қосымша оқ
сауыт пен дозиметрді табады. Сонда есікті біреу ашады. Тез тығыламыз деп тыпырлап екі жігіт бір бөлмеге кіріп кетсе, Аманда қасындағы үстелдер артына секіреді. Үнсіз отқан Аманданың артынан біреу өтіп кетеді. Ол Юрий жаққа барады. Соған қараймын деп қыз көз салады. Сонда ар жағынан Пол бері кел деп қолымен көрсетеді. Жақсы деп басын изеп, терең дем алып, жаймен қозғала бастайды. Төртеулеп жүріп қарап келеді. Юрийді жеп жатқанын көріп, жақын жерде тапаншаны байқап, оны жай алмақ боп қолын созады. Тез алып Полға қарай жүгіреді. Артынан мақұлық қуат есікті жауып үлгереді. Бірақ оны ұрып ашпақшы болғанда қарумен атып тұрған заттарға шығып қаша бастайды. Сыртқа шығатын есікті көріп, ашылмайтын оны темірмен ұрып, сындырып, табандарын жалтыратады. Көлікке кеп тез кету керек, шығыңдар, бұл жерде қалуға болмайды дейді. Сонда Крис ауыр жарақатынан жүре алмайтынын біліп, мені үшеуің алып жүрулерің керексіңдер. Ол уақытты ұстайды деп бармайтынын айтып, Полға тілді білетін жалғыз сенсің деп ағасына көмекті ертіп кел деп айтады. Криспен бірге қызы Натали қалатын болады. Түнге дейін ораламыз деп рациямен қаруын тастайды. Жолда келе жатып, алыстау жерде иттердің бірдеңе жеп тұрғанын байқап, олардан айналып өтеміз деп жолдан кетеді. Жүре келе алда көліктер тұрағын көріп, соған қарай жүгіреді. Келсе ескі көліктер екен. Сымдар іздейік деп капоттарды ашып көреді. Майкл бір көліктен мынау сымдар жарайды, Кристерге хабар бер деп рациямен байланысқа шығып, сымды тапқандарын қуанып жеткізеді. Тезірек келіңдер деп жатқанда жүгіріп келе жатқан иттерді көріп, жылдам қашады. Иттер қалмай қуып келеді. Кейін өзендегі ескіріп қалған көпірге кеп, содан өтуге бел буып өте бастайды. Ағаштары шірген, сынған көпір екені көрінеді. Зои қорқып тұрып, амал жоқ өтпек болғанда суға құлап түседі. Артынан Майкл секіріп, оның шығуына көмек беріп, өзі әлгі мақұлық балықтардың шабуылына тап болады. Жағаға қарай жүзіп, оны шығарып алады. Аяғынан қан ағады. Осылай түнделетіп Кристер жаққа келсе, көлік орында болмай шығып, осында болды ғой деп түсінбейді. Кейін орындықты көріп, сәл алға жүріп, аударылып жатқан көлікті тауып, олардың өліп кеткенін түсінгендей, Пол Крис деп айқайлайды. Сонда олардың телефонын байқап, видео жазылған деп оны көреді. Видеода Крис қызына ұсыныс жасап жатқанын, кейін бір тықыр деген дауысын естіп, қорқып отқанда терезені сындырып, оларды шыңғыртып ұстап алып кеткенін байқаймыз. Мен оларды тастамаймын деген Пол інісін ойлап, бір дауысты естіген ол Крис деп шақырып, солай қарай жүгіріп кетеді. Аманда да оларды тастамайық деп Майклдарды көндіріп артынан жүгіреді. Сөйтіп бір үйге келіп, қанның іздерін көреді. Жаймен ішке кіріп, Крис деп шақырып, қаруын дайындап алға адымдайды. Бөлмеге кірсе, бұрын асхана болғанын көреміз. Жан-жағын қарап шығып, Майклдар ол жоқ деп оны кетуге көндіріп шығатын кезде қабырғаға біреу орындықты лақтырады. Қараса, мақұлықты көріп, қорқып қаша жөнеледі. Сыртқа шығуға тырысып келе жатқанда алдарынан Натали шығып қалады. Барлығы бірге үйден қашып жатып, Майкл дуалдағы картаны алып шығады. Наталиден Крис қайда екенін білгісі келген Полға, оны адамдар алып кетті дейді. Ал Майклдар картадан кететін жолды қарап тұрғанда, Пол Криссіз кетуге болмайды деп жылайды. Оны кетуге Аманда амалын тауып, көндіріп бәрі жүгіріп кетеді. Жолда радиация күшейіп жатқанын шырылдаған құрылғыдан біледі. Олар басқа жаққа кетіп бара жатқанын картадан байқап, кері қайтуымыз керек деп ақылдасып тұрғанда бір қыз көрінеді. Оған қарай жаймен жақындап, Пол украинша сөйлеп білгісі келеді. Бірақ қыз үндемейді. Сонда Натали демалып отқан жердің төмен жағынан бір бейне көрінеді. Қызға бара жатқанда Наталидің шыңғырған дауысы естіліп, оны алып кеткенін білген олар артынан жүгіреді. Алайда ол көрінбей оны таппай қалады. Қыздың дауысы шығып, ары қарай жүгіріп ашық жерге жетеді. Жертөлеге апаратын баспалдақпен түсіп, есікті сындырып кіріп жабуға тырысады. Жәшіктерді қойғанмен олар есікті итеріп бой бермейді. Одан да төмен түсіп қашып келеді. Арттарынан келе жатқан мақұлықтарға оқ атады, бірақ өлгенін көрмейміз. Төменде бір темір есікті жабамыз деп тартады. Тарта алмай жатқанда Майкл артынан итеріп, оны жылжытады. Сонда Майклды ұстап әкетеді. Есікті жауып үлгереді. Бункер секілді жерде екенін көреміз. Үшеуі жүгіріп шығатын жер іздеп, бір аурухана сияқты бөлмеден өтеді. Екінші есіктен шығып, қорқып келе жатқанда арт жақтарынан ырылдағанның дауысы естіліп, тез алға деп қашпақ болады. Үлкен бір бөлмеге кеп айналасына қарайды. Мақұлықтардың тұратын жерлері секілді деп бір үйшік сияқты жабылғанды көріп, Крис деп тез жақындап жүзікті табады. Інісі деп ойлап жамылғыны ашпақ болады.
Екеуі жылап қашып, шығатын жер іздеп, жоғары көтерілетін баспалдақпен көтеріліп, басқару аймағына келгенін көреміз. Жүгіріп жүріп кетудің жолын іздей келе көзім көрмей бара жатыр десе, ал Аманда бірдеңе болып жатыр дейді. Қалтасындағы дозиметр шырылдап жатады. Яғни бұл жақта радиация жоғары екенін түсінеміз. Радиация бізді өлтірмейінше бұл жерден шығу керек деп жүгіріп келеді. Сыртқа шығатын есікке жақындағанда сыртта мақұлықтар тұрады. Арт жақтарынан екеуіне басқалары жармаса кетеді. Бар күштерін салып, олармен арпалысып, әйтеуір құтылып қайта ішке қарай қашады. Басқа жағынан есікті ашып шығады. Пол мүлдем көрмей жатырмын десе, Аманданың да жағдайы нашарлап, радиациядан беттері күйеді. Сол кезде әскерилер шамдарын жағып, қаруларын кезейді. Сарбаздар қимылдамаңдар деп ескерткенмен түрлері жаман болған олар жалынып көмек сұрайды. Пол қимылдап жақындағанда оны атып түсіреді. Аманда жылап қалады. Үстерін жамылғымен жабады. Есін жиып көзін ашса, дәрігерлермен көлікте отырады. Бізді қуды десе, олар пациенттер, радиацияның құрбандары дейді. Амандадан олардың бұл жерде екендерін ешкім білмейтін естіген дәрігерлер, біз саған көмек береміз деп оны бір бөлмеге қамап тастайды. Қорыққан қыз айналасына қарап, кім бар деп тұрады. Сол кезде оны мақұлықтар қоршап өлтіреді. Мақұлықтар жайлы ешкім білмесін деген дәрігерлер оларды көрген Аманданы да өлімге кеседі. Осылай қызық көруге келген туристер радиацияның кесірінен мақұлықтарға айналғандарға тап болып, бәрі көз жұмады. Егер кино ұнаған болса, лайк басып арнама тіркеле кетіңіз. Келесі кездескенше.